Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студиядан Нұрбек Жәлел. Осыдан бірнеше күн бұрын Сириядан қайтарылған 47 қазақстандықтың жетеуіне қатысты қылмыстық іс қозғалды. Алтауы ер және біреуі әйел адам. Оларға террористік әрекетке барды деген айып тағылып отыр. Қалғандары оңалту орталығында әлеуметтанушылар мен психологтардың бақылауына берілді. Жалпы таяу шығыс мемлекетінде қазір 400-ге жуық қазақстандық бар. Оларды елге қайтару ісімен сыртқы істер министрлігі мен құқық қорғау органдары айналысуда. Сириядағы сергелдеңнің бел ортасында шамамен 370-380 қазақстандық жүр. Оған сол отандастарымыздың жат жерде дүниеге келген 500-ге жуық перзентін қосыңыз. Бұл тек көз тірілері ғана. Ланкестердің арбауына еріп, қаншама қазақстандық жанын пида етті. Қазір сол шейіт кеткендердің жесірлері балаларын ертіп, отанға оралатын сәтті тағатсыздана күтіп жүр. Ал осыдан бірнеше күн бұрын елбасының тікелей тапсырмасымен жүргізген гуманитарлық операция нәтижесінде Қазақстанға қайтқан 47 азамат үшін қиындықтың бәрі артта қалды. Кейбір балалар сол Сирия аумағында туылған болатын. Оларды енді мына құжаттау мәселесі ішкі істер министрліктері және жергілікті органдар арқылы шешіледі. Ондай рәсім біздің заңымызбен бекітілген, ешқандай проблема жоқ. Қайтарылған біздің азаматтарымыз Астана, Алматы қалалары, Алматы, Атырау, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Маңғыстау. Жусанатты операцияға еліміздің құқық қорғау органдары мен сыртқы істер министрлігі бірнеше ай дайындалған. Ол үшін шет мемлекеттер және халықаралық ұйымдармен келіссөз жүргізілді. Олармен дипломатиялық деңгейде арнайы қызметтер арасында келіссөздермен бірлескен іс-шаралар атқарылып келеді. Қазақстандықтарды әсіресе кеше айтып өтілгендей, елбасымыз айтып өткендей, әсіресе жас балаларды елге қайтару жұмыстары жалғастырылатын болады. Елге оралғандардың 41-і оңалту орталығына жеткізілсе, 6 ер адам мен 1 әйелге қатысты қылмыстық іс қозғалды. Әрине енді жан жақты толыққанды мәселелер бәр жағынан және тексерілді, талқыланды. Енді көбісі және сұрақтар қояды, осы қайтарылған азаматтар жағынан қайдан қандай да бір қауіп бар ма жоқ па деп террористі жағынан, лаңкесті жағынан. Тағы да айтайын, ол жағынан бәрі тексерілді. Қазіргі таңда осы қайтарылған азаматтардың ішіндегі 6 ер кісі және 1 әйел кісіге кісілерінен үстінен қылмыстық істер қозғалынды. Осылар жайында және басқаларды қайтарылған азаматтар бойынша толық сол террористік әрекеттерге қатысы толығымен тексеріледі. Және егерде ондай жағдай дәлелденсе, әрине қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Сириядағы отандастарымыздың ата-аналары таяу уақытта перзенттерімен жүздесуі мүмкін. Солардың бірі Қарағанды облысы Сәтбаев қаласының тұрғыны Ботагөз Мақатова. Оның ұлы ланкестердің арбауына еріп 2012 жылы Сирияға аттанған. Онда ақтөбелік бойжеткенмен отбасын құрып, үш баланың әкесі атанады. Алайда Ботагөз ұлының 2016 жылы мерт болғанын естиді. Содан бері келіні мен үш немересін елге қайтаруды аңсап келеді. Қазіргі көп әйелдер, балалар, басқа ұлттың да әйелдер, балалар бар. Бәрі окруженияда, ол жақта енді окруженияда соғыс болып отыр ғой. Қазір енді бұлар толпамен шықты бұл жерден. Но бірақ әлі баратын жерге әлі жеткен жоқ. Өздері ниеттеніп отыр келеміз. Уже былтыр айтқан, Алматы енді пока ондай мүмкіндік болған жоқ келуге. Енді қазір олар енді ол жақта енді жағдай біліп отырсыз ғой, соғыс болып отырғасын өздері шығамыз деп бері қарай өздері ұмтылып келе жатыр, ниетпен келеміз. Ресми мәліметтер бойынша соңғы 2 жылда Сирияға бірде бір қазақстандық бармаған. Үшінші елдер арқылы таяу шығысқа аттанғысы келгендердің де теріс пиғылы жүздегі асқан жоқ. Рауан Мыңбаев, Жандос Бидабаров, хабар 24. Сириялық дағдарысқа байланысты Түркия мен ақш қатынасы шиеленісіп барады. Анкара Вашингтоннан белгілі талаптарды сақтауды, оның ішінде Шам еліндегі америкалық базаларды өз бақылауына беруді сұрап отыр. Ал Вашингтон бұған қарсы. Толығырақ келесі материалымызда.
Екі мемлекет арасындағы кикілжіңді нағыз дипломатиялық жанжал деуге болады. Президент Дональд Трамп Сириядан әскерін шығаратыны туралы мәлімдеген соң, Анкара бұл дағдарыста басты рөлді қолына алмақша. Ердоған Құрама Штаттардан Шам еліндегі әскери базаларды беруді, немесе оларды жойып кетуді талап етті. Вашингтон болса, бұл ұсыныстан бас тартты. Осыдан кейін Түркия басшысы Анкараға келіссөз жүргізуге келген Трамптың ұлттық қауіпсіздік жөніндегі кеңесшісі Болтонды қабылдамай қойды. Америкалық ғаскердің шығарылуы түрлі ланкестік ұйымдардың жаңа мүмкіндіктерге қол жеткізуіне әкеліп соқтырмауы керек. Бұл Күрдістан жұмысшы партиясына да қатысты. Біз бұл мәселеде Ақшпен ақылдасып әрекет ететін боламыз. Түркияның Сириядағы стратегиясы белгілі. Онда күрд мәселесі басты орында. Күрд жасақтары америкалық кеңесшілердің көмегімен Ирак және Левант ланкестік ұйымына қарсы соғысып, қазір біршама аумақты бақылауына алған. Егер күрд жасақтары өз бақылауындағы аумақты тастап кететін болса, сұмдық жағдай болады деп ойламаймын. Түркия бұл халықтың көзін жоюды мақсат етпейді. Бұл аумақ тек түрк бақылауына көшеді. Бірақ Анкара күрд қарулы жасақтарымен ешқандай мәмілеге келер емес. Өйткені Түркия олар күрд жұмысшы партиясына қолдау көрсетіп отыр деп санайды. Сұрақ көп, жауап аз. Күрдтер қарудан бас тартуға мүлдем келіспейді. Сондықтан Түркия бұл мәселені әскери жолмен шешуге тырысуы мүмкін. Бірақ мұнда жағдайлар бұрында болды. Әскери операциялар қос тарапты да адам шығынына ұшыратып, нәтижесіз аяқталып отырған. Сондықтан қазір президент Трампқа әскерді алып кету туралы шешімнің салдарын жақсылап ойлануы керек. Себебі осы уақытқа дейін америкалық әскерилердің күрдтер арасында жүруі соңғыларға қауіпсіздік кепіліндей болып келген. Жансулу Дюсенәлі, Сергей Услендер, Хабар 24. Ал Сириядағы соғыс басталғалы бері 13 миллион адам баспаналарын тастап, өзге елден пана іздеуге мәжбүр болды. Осы күні Түркия, Ливан, Иордания, Мысыр және Иракта 5,5 миллион сириялық босқын өмір сүреді. Оның 4 миллионға жуығы көршілес Анадолы елінде тұрып жатыр. 2018 жылы Түркияны паналаған мыңдаған босқын еліне оралған. Бұл туралы осы елдегі меншікті тілшіміз Ішкі істер министрлігіне сілтеме жасап хабарлайды. Өткен жылы Түркияны паналаған 295 мың сириялық босқын туған жеріне оралды. Оның 45 мыңы Азаз қаласының тұрғындары. Туған жердің топырағына келе салысымен олар Түркиядағы кәсіптерін өз елінде жалғастыра бастады. Ал Анадолыда қалғандары Сирияда бейбітшіліктің орнағанын күтіп жүр. Солардың бірі Муавер Абдулла. Отбасымен Анкарада тұрады. Жұмысыз жүрсе де, Түрік елінің босқындарға берілетін жәрдемақысымен жанұясын асырап жүр. Түркияға келгелі 4 жылдан асты. Жергілікті әкімшілік жан жақты қолдау көрсетеді. Жағдайымыз бір қалыпты. Қыздарымыз жоғарғы оқу орнында білім алады. Алайда әрбір жан үшін отанның орны ерекше. Сириядағы жағдай тез арада реттеліп, бейбітшілік орнап, еліме оралатын күнді асыға күтіп жүрмін. Босқындар тұратын ауданға арнайы барып, халықпен тілдесіп көрдік. Орта жастағылардың басым бөлігі туған жерін аңсайды. Ал жастар жағы Сирияға оралуға асық емес. Өйткені Түркиядағы тіршілікті қимайды. Көбісі үкімет бөлетін босқындар грантымен беделді оқу орындарында білім алады. Гази университетінің студентімін. Анкараға бірнеше жыл бұрын ата-анам және 5 бауырыммен қашып келдік. Үйдің ең үлкенімін. Сирияға оралмайтын шығармын. Себебі достарымның бәрі осында үйреніп қалдым. Қайтадан өмір бастау мен үшін қиынға соғады. Оқуды бітіріп, диплом алып осында жұмыс істеуді қалаймын. Соғыстың салдарынан әлемге тарыдай тараған миллиондаған сириялықтың қаншасы отанына оралатыны белгісіз. Дегенмен, Біріккен Ұлттар ұйымы сауалнама жүргізіп, болжам жасады. Оған сәйкес, биыл 250 мыңдай босқын Сирияға қайта келуі әбден мүмкін. Меруерт Қанағат, Седат Денли, Хабар 24, Түркия, Анкарадан. Түркістан облысы Абай ауылындағы 7 жасар баланы зорлау ісі бойынша тергеу аяқталып, бүгін сот үкімі шықты. Соның негізінде 2002 жылғы кәмелетке толмаған 8-ші сынып оқушысы 7 жылға бас бостандығынан айырылды. Естеріңізге сала кетейік, 7 жасар балаға қатысты зорлық әрекеттер туралы мәліметтер былтырғы жылдың наурызында тараған еді. Бұл дерек бойынша сот ісі қыркүйектің соңында басталды. Оған 12 алқабидің қатысқаны белгілі. Процесс жабық есік жағдайында өтті. Басында бұл іс бойынша 4 күдікті болған. Алайда оның үшеуіне қатысты қылмыстық қудалау тоқтатылды. Себебі олардың жасы сол кезде 14-ке толмаған болатын.
Алматы Қапшағай тас жолында болған жол көлік оқиғасынан жапа шеккен 15 адам Іле аудандық ауруханасына жеткізілді. Қазір науқастардың екеуі жарақаттану, біреуі жансақтау бөлімінде жатыр. Қалғандар дәрігерге көрінгеннен кейін үйлеріне жіберілген. Ауруханаға түскен екі адамның жағдайы қалыпты, ал біреуі әлі есін жиған жоқ. Оқиға орнында 4 жедел жәрдем бригадасы жұмыс істеді. Біреуі аталған жол апаты болған тас жолда кезекшілік етуде, дейді дәрігерлер. Естеріңізге сала кетейік, бүгін таңғы сағат 8-дер шамасында Алматы Қапшағай автожолында көктайғақ салдарынан бір мезгілде 31 автокөлік соқтығысып қалған болатын. 15 науқас алып келінді, оның ішінде үшеуін осы ауруханаға жатқыздық. Үшеуінің екеуін жаңа травматология бөліміне, біреуін жаңа жансақтау бөлімінде жатқыздық. Жансақтау бөліміндегі науқаста жамбас сүйегінің сынуы, және сан сүйегінің сынуы, және бас миының шайқалу белгілері байқалады. Қалған екеуінде дене жарақаттары байқалған, және бас ми шайқалу белгілері бар. Алматыда ең көп қылмыс пен тәртіп бұзушылық жасалатын 22 дәмхана мен түнгі клуб анықталды. Бұл жөнінде қалалық полиция департаментінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Жалпы қалада 400-ден астам ойын-сауық нысаны мен 38 түнгі клуб және таңға дейін ұшуы басылмайтын 45 дәмхана бар екен. Мысалы, өткен жылы танымал түнгі клубтардың бірінде 211 төбелес пен 90 қылмыс жасалған. Ал қаланың тағы ортасындағы тағы бір клубта бұзақылық жөнінде 60 шұғыл хабарлама түсіп, 35 төбелесу дерегімен 25 қылмыс болған. Тәртіп сақшыларының айтуынша, ойын-сауық мекемелерінің 50% мамандандырылмаған күзет қызметінің көмегіне жүгінеді. Ал олар ерегісіп қалғандарды есіктен шығарып жіберумен ғана шектеледі. Соның салдарынан жанжал жалғасып жатады. Осындай ойын-сауық орындары міндетті түрде сапалы бейне камералармен жабдықталуы тиіс, дейді департамент өкілдері. Сапасы нашар бейне талдау кезінде біз қылмыстардың бетін аша алмай қалатын кездеріміз де болады. Егер осы шараларды енді дұрыстауға бір айдай уақыт беріледі, бір айдан кейін жүйелі түрде тексеру жұмыстары жүргізілетін болады. Егер нәтиже шығармайтын болса, онда жұмысын тоқтатуға дейін соттың алдында ұсыным жасайтын боламыз. Петропавлда төбесі апатты деп танылған көп қабатты үйдің тұрғындары бірнеше жылдан бері мәселелерін шеше алмай келеді. Оған қаржының жоқтығы қолбайлау болып отыр. Әсіресе көктем кезінде шатырдағы қар еріп, тұрғындарды әбден әбігерге салады екен. Ал күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізуге шамамен 50 миллион теңгеге жуық қаржы қажет. Самат Қайырденұлы сабақтасын. Вон плесень кругом. Вот. И какой тут ремонт может быть? Бесінші қабаттың тұрғындары пәтерлерінде жөндеу жұмыстарын жүргізбейді. Өйткені күн жылыса болды, төбеден су сорғалап, қабырғалары дымқыл тартады. Бұл жылда қайталанатын көрініс, дейді олар. Оның үстіне су электр сымдарға тиіп, ыңғайсыздық туғызады. Өткен жылы электр қуатын есептейтін құралды ауыстырдық. Су тиіп жарамсыз болып қалды. Оған 25 мың теңге жұмсадым. Ертең өрт шықса не істейміз? Қорқынышты әрине. Сондықтан мынадай целлофан мен құрылғыларда өзімізше жауып қоюға мәжбүрміз. Қаланың ортасында орналасқан бұл көп қабатты тұрғын үйде 90-ға жуық отбасы тұрады. Ол 1982 жылы пайдалануға берілген. Сол кезден бері төбеге 4-5 рет жөндеу жүргізіліпті. Бірақ бәрі зая кеткен. Өткен жылдың жаз айларында бұл үйдің тұрғындары жеке қаражаттарына тексеріс жұмыстарын жүргізген. Мемлекеттік сараптама қорытындысы бойынша көп қабатты тұрғын үйдің шатыры және жер төрелеріне кіреберістері апатты деп танылған. Ал тұрғындар болса, бұл мәселені 2012 жылдан бері шеше алмай келеді. Аталған мәселені арқалап, тұрғындардың бармаған жер қалмаған, ал уақыт өткен сайын бағада өсіп барады, дейді олар. Вот она, значит, была 29500. Үйдің төбесін шатырмен жабуға жетті. 2016 жылы бұл жұмыстарды жүргізуге 29,5 миллион теңге жеткілікті болған еді. Ал 2017 жылы 35 миллионға есептеттік. Ал қазір бұл көрсеткіш 48 миллион 200 мың теңгеге жетті. Біз мұны өз күшімізбен әрине жөндей алмаймыз. Өйткені тұрғындардың жартысы зейнет жасындағылар. Шенеуніктер аталған мәселеден хабардар. Сәтін салса, күрделі жөндеу жақын күндері басталатын болады. Сроки капитального ремонта определены. Жұмыстарды қаңтардың 20-сынан кейін бастамақ ойымыз бар. Ол үшін өңірлерді дамыту 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында қаржы бөлінетін болады. Айта кету қажет, үстіміздегі жылы Петропавлда аталған бағдарлама аясында
төрт бірдей көп қабатты тұрғын үйде жаңғырту жұмыстар жүргізілмек. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24. Теміртаудағы металлургиялық комбинаттағы апатқа кәсіпорын кінәлі деп танылды. Оқиғаның себебін анықтаумен айналысқан арнайы комиссия өкілдері осындай шешімге келді. Еске салсақ, өткен жылдың қазан айында өндіріс ошағының оттегі цехында технологиялық құбырларға түскен динамикалық ауыртпалық салдарынан оқыс оқиға болған еді. Сарапшылардың хабарлауынша, аталмыш оқиғаға дейінгі 5 күн бұрын болаттың тәуліктік балықту көрсеткіші төмендеген. Десе де ауаны бөлуге қажет өнімді беру көрсеткіші өзгермеген. Жоғары қысым салдарынан құбырдың дәнекерленген бөлік жарылған. Сол сәтте 4 адам жеңіл жарақат алды. Арнайы комиссия тексері жұмыстарының мерзімін 2 рет ұзартқан. Бас аяғы 4 сарапшылық топ жұмыс істеп, 7 томдық тергеу материалын ұсынған. Мамандар тобы өнеркәсіптік апаттың себебін анықтау және осы тектес жағдайға жол бермеу мақсатында 15 шара әзірлеген. Қазіргі уақытта комбинатта өндірістік үрдісті қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Кәсіпорын өкілдері хабарлағандай, зауыт қаңтар айында жоспарлы көрсеткіштерге көшеді. Комиссия куәгерлермен апатқа қатысты тұлғалармен сөйлесті. Сонымен қатар оқыс оқиға орын алған жерде болып, әкімшілік ұсынған сарапшылық ұйымдардың қорытындысы, актілер мен материалдармен танысты. Нәтижесінде ArcelorMittal Теміртау компаниясы кінәлі деп танылды. Аталған апатқа жол берген 8 лауазымды тұлға анықталды. Олардың қатарында оттегі цехының бастығы мен атқарушы директор бар. Алатырау облысында 1 миллиард 146 миллион теңгеге салынған ауданаралық өкпе аурулары ауруханасы түпкілікті жабылды. 100 орындық бұл ғимарат 2010 жылы ғана пайдалануға берілген болатын. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы бұл жағдайды науқастардың азаюына байланысты қабылданған шешім деп мәлімдеді. Енді қыруар қаржыға салынған ғимараттың болашағы не болмақ және ол қандай мақсатта пайдаланылады? Бұл сұрақтарға тілшіміз Бекен Алирахым жауап іздеп көрді. 600 мыңға жуық тұрғыны бар облыста бүгінгі таңға өкпе ауруларымен ауыратын адамдардың саны 1000-нан асады. Соның ішінде ауруханада жатып емделетін науқастардың саны 270. Бұл өзге аймақтармен салыстырғанда өте жоғары көрсеткіш дейді мамандар. Туберкулез ауруының деңгейі біздің облысымызда қазір енді көбейіп тұр. Республика бойынша Атырау облысы қазір аурушаңдық жөнінен ауруды таралу жөнінен өлім-жітім жөнінен қазір бірінші орын алып тұр. Бірақ бүкіл дүниежүзілік тенденция бойынша туберкулез ауруы жылына 4-5% төмендеп келе жатыр. Ал Қазақстан мемлекетінде біздің мемлекетімізде жылына 2-3% төмендеп жатыр. 2008 жылы науқастардың саны 1,5 мың болса, қазір бұл көрсеткіш төмендеген. Осыған байланысты облыстағы өкпе аурулары ауруханасы орталыққа, яғни Атыраудағы диспансерге шоғырландырылуда. Бұл ғимарат 100 мың тұрғыны бар. Осы Махамбет, Ендір және Исатай аудандарындағы өкпе ауруларын жұқтырған жандарға арналып салынған аудан аралық аурухана болатын. Қазіргі таңда қаңырап бос тұр. Ғалымдардың айтуынша, өкпе аурулары талшығы бір жылдың ішінде өз-өзінен жойылады. Сондықтан келесі көктемнен бастап осы ғимарат мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған орталық немесе өкпе ауруларын емдейтін сауықтыру орталығына айналуы мүмкін. Ауруханадағы құрал-жабдықтар өңірдегі өзге медициналық мекемелерге толықтай таратылды. Облыс орталығынан 75 шақырым қашықтықта орналасқан ғимараттың тағдыры алдағы уақытта шешіледі. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы қазір бірнеше жобаны қарастырып жатыр. Осы жобалардың бірі мақұлданысымен ортақ шешім қабылданады. Қазір мұнайлы өңірде облыстық өкпе аурулары диспансерінен бөлек балалар және ересектерге арналған 2 санаториялық сауықтыру орталығы бар. Ал дерті асынған науқастар Алматыдағы өкпе аурулары ғылыми зерттеу институтында ем алады. Бекен Алирахым, Темірлан Солтанғазиев, Жандос Рахметуллин, Атырау облысы, Хабар 24. Ал құрт ауруын емдеуде қазақ халқы саумал мен қымызды шұбатты ішкен. Алайда қала тұрғындары үшін бұл сусындар көбінесе қол жетімсіз. Осыны ойлаған Назарбаев университетінің ғалымдары саумал негізіндегі отандық өнімді нарыққа шығармақшы. Саумет деп аталатын биологиялық белсенді қоспаның бүгінде құрамы жан-жақты зерттеліп, адам денсаулығына пайдалы тұстары дәлелденді. Жаңа жобаның жүзеге асу барысымен тілшіміз танысып келді.
Төрт түліктің ішінде биенің сүті ғана альбуминдік қасиетке ие. Демек саумал ананың сүтімен пара-пар. Бие сүтінде адам ағзасына қажетті шамамен 40 биологиялық компонент бар. Оның құрамындағы ақуыз, май және көмірсутегілер басқа сүтпен салыстырғанда ерекше пайдалы. Осыған орай Назарбаев университетінің ғалымдары саумал және түрлі өсімдік сығындыларынан тұратын саумет биологиялық белсенді қоспасын жасауға бел буды. Метабиотик – это прежде всего продукты метаболизма. Метабиотик дегеніміз ең алдымен зат алмасу өнімдері. Ол қабылданғаннан кейін бірден жұмыс істей бастайды. Мысалы, салыстырмалы түрде айтсақ, пробиотиктің әсерін 6-8 сағаттан кейін ғана сезе аласыз. Сондықтан метабиотик өте тиімді. Оның құрамы табиғи заттардан болғандықтан организмге жеңіл сіңеді және бәрінен де көп мөлшерде күш қуат береді. Саумал негізіндегі өнім асқазан ішек ауруларынан айығуға, иммундық жүйе жұмысын қайта қалпына келтіруге мүмкіндік береді. Университет ғалымдары бір жыл бойы өнімнің құрамын жан-жақты зерттеген. Былтыр 90 айында Қарағанды облысы Жансар ауылындағы кәсіпорында пилоттық жүйе негізінде сауметтің алғашқы топтамасы шықты. Қазіргі уақытта өнімді тіркеу және штрих-код алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жоспар бойынша дәрумен 2019 жылдың соңында Сейчас у нас мы запустили базовый продукт. Қазір біз негізгі өнімді шығардық. Сонымен қатар биыл бірнеше формула бойынша жасалатын басқа да биологиялық белсенді қоспаларды жүзеге асыру жоспарланып отыр. Алдын ала болжам бойынша 3-4 формула. Оның бірі семіздіктен туындаған проблемаларды шешуге бағытталса, екіншісі қант диабетіне шалдыққандарға арналады. Отандық өнім еліміздің дәріханаларында сатылады. Оның құны шамамен 4-7 мың теңге аралығында болады. Осылайша қадыр қасиеті мол өнім салауатты өмір салтының сырына айналмақ. Айнұр Ақылбайқызы, Арман Ақшабаев, Хабар 24, Астана. Батыс Қазақстан облысындағы 30 шақты колледждің қызметін тексерген прокурорлар біраз былықтың бетін ашты. Болашақ жұмысшы маман даярлау міндеті сеніп тапсырылған оқу орындары қаражатты негізсіз жұмсау, басқа қаладан келіп оқып жатқан студенттерді жатақханамен қамтамасыз етпеу секілді кемшіліктерге жол берген. Мысалы, Жалпақтал колледжінің 2017 жылы жұмысқа орналасу көрсеткіші 92% деген жалған ақпаратын тексеріс нәтижесі терістеді. Іс жүзінде көрсеткіштің 48% ғана екендігі анықталды. Прокурорлардың араласуымен 8 миллион теңгеден астам қаражат қазынаға қайтарылды. 72 лауазымды тұлға жауапқа тартылды. Мысалы, Ақсай техникалық колледжі контингентті негізсіз 116 тұлғаға көбейтіп, бюджеттен заңсыз 3 миллион теңге алған. Қаражаттарды алу үшін оқудан шығарылған және оқуын аяқтаған тұлғалар тізімге енгізілген. Сабаққа қатыспай әр жерде жұмыс жасаған студенттерге шәкіртақы төлеу фактілері Бөкей Орда, Жалпақтал Қаратөбе, Теректі Сырым және Шыңғырлау аудандарының колледжерінде анықталды. Мысалға, С есімді студент 2016-17 жылдары Теректі колледжінде оқи тұра Шыңғырлау ауданының ветеринария станциясында жұмыс жасап келген. Және де ай сайынғы шәкіртақысын алып тұрған. Енді еліміздің ұстаздары 30 жылдық еңбек өтілімен зейнеткерлікке шығуы мүмкін. Бұл туралы бүгін мұғалім мәртебесі туралы заң жобасын қоғамдық талқылау барысында білім және ғылым министрінің орынбасары Эльмира Суханбердиева мәлімдеді. Оның айтуынша, қазіргі уақытта құжат мемлекеттік органдар мен әкімдіктердің қарауынан өтуде. Сонымен қатар мұғалімдерден ұсыныс қабылдау жұмыстарда жалғасып жатыр. Оған еліміздегі 300 мыңнан аса мұғалімнің барлығы да қатысып, ойларымен бөлісуге құқылы. Бүгінде 8 мыңнан астам ұсыныс түскен. Жалпы заң жобасын маусым айында қабылдау жоспарланған. Министр орынбасарының айтуынша құжатта ұстаздардың әлеуметтік жағдайын жақсартуға ерекше ден қойылған. Баспаналы болуға ниетті педагогтар алғашқы жарнасыз несие рәсімдей алады. Біліктілікті арттыру тесттері арқылы жалақыны көбейту жайы да көзделген. Бұдан бөлек ұстаздарды басыну, ата-аналар тарапынан көрсетілетін дөрекі әрекеттердің барлығы назарға алынып, жауапкершілікке тартылады. Елбасымыздың жаңа жолдауында айта кеткен педагог мәртебесі туралы заңды біз бірінші рет талқылап, үлкен біздің топ құрдық. Соған жаңа біздің осы мына білім саласындағы, Астана қаласындағы мұғалімдер, тәрбиешілер, мектеп директорлер кірді. Соған біздер де өте қуаныштымыз. Ал енді осы мына талқылауға келетін болсақ, біздер Алматы қаласында талқылау өтті. Бүгінгі күнге дейін мұғалім мәртебесіне байланысты айтылып жатқан әңгімелердің барлығы осы заңда қарастырылған.
жалақсын көтеру туралы, және категориясын білім санаты туралы, және оның құқығы қорғалуы туралы, барлық әлеуметтік, моральдық барлық жағынан қамтылған заңда көрсетілген. Биыл елімізде 95 мыңнан астам жасөспірім жергілікті шақыру учаскісіне барып тіркелуі тиіс. Өйткені 17 жасқа толған ер жігіттерді әскери есепке алу басталды. Қазіргі уақытта жергілікті атқару органдарының шешімімен азаматтарды медициналық куәландырудан өткізетін комиссия құрылған. Олар шақырылғандардың денсаулық жағдайы мен физикалық дайындығын және білім деңгейін анықтап, әскердің қай бөліміне сай келетінін тағайындайды. Қорғаныс министрлігі өкілдерінің айтуынша, жыл сайын тіркелгендердің шамамен 30% келер жылы әскерге шақырылады. Ал 10-15% денсаулығына байланысты әскерге жарамсыз екені анықталды. Ал жалпы соңғы жылдары отан алдындағы азаматтық борышын өтеуге ниеттілер саны артып келеді дейді мамандар. Астана қаласы бойынша 5 мыңға жуық ер азамат биылғы жылы 17 жасқа толатын заңға сәйкес 17 жасқа толатын азаматтар тіркелуге тиісті. Алдын ала жергілікті басқару органдар медициналық мекемелерге, сот және құқық қорғау органдарға сұраныстар жіберіледі. Және бұл азаматтарды медициналық куәландырудан өткізеді. Зерделенгеннен кейін бұл азаматтарды алғашқы алдын ала біз әскери командаларға тағайындауымыз керек. Бір жыл бойынша 1600 адамнан астам Астана қаласы, тек қана Астана қаласы жібереді әскерге. Алматы облысында туризмді дамыту үшін аймақтың авиапаркі жаңа ұшақпен толықтырылды. Чехияда құрастырылған екі жаңа L410 ұшағы Талдықорғанға жеткізілді. Ықшам әрі әдемі жасалған әуе кемесі енді Жетісу аймағының туристік өңірлерін байланыстырып, саланы дамытуға үлес қосатын болады. Меншікті тілшіміз Тілеуғабыл Мыңжасардың бейне материалы. Авиация талдықорғандықтар үшін таңсық сала емес. Мұнда әскери ұшақтарды ұршықша үйретін мамандар көп. Кейінгі жылдары азаматтық авиацияға да ден қойыла бастады. Авиапарктің құрамын толықтырған мына екі ұшақ Чехияда құрастырылыпты. Оның талдықорғанға жеткізілуі жергілікті тұрғындар үшін үлкен оқиға болды. Барыс келісті жылдамдататын көлікке қызыға қарап, қуанғандардың қарасы көп. Былтыр облыстың туристік аймақтарына 2 миллионнан астам адам келсе, олардың тең жартысы атақты Алакөлдің жағасы. Мұна ұшақтар енді туристік салаға айтарлықтай серпін береттеген үміт үлкен. Қазақстан дегеніміз ол үлкен қашықтықты аумақ, және де жалпы Алматы облысында алатын болсақ, бізде туристік нысандардың арасындағы ара қашықтық өте көп. Ал негізі көліктік қолжетімділікті қамтамасыз ету осындай кіші авиацияны пайдалана отырып іске асыруға әбден мүмкін. Екі ұшақтың бір Талдықорғаннан Алматы, Үшарал, Семей, Өскемен бағыттарына қатынайды. Жазгердінде Алакөлге күн сайын 3-4 мәрте ұшады. 19 жолаушыға арналған. Екінші ұшақ санавиациялық мақсатта пайдаланылады. Енді санаулы уақыттан кейін жетісулықтар жаңа ұшақтардың қызығын көре бастайды. Ал ұшқыштар жергілікті азаматтардан таңдалады. Бүгін Чехия мемлекетіне кетті. 10 адам сол жақта оқып, 24 күн ішінде бітіріп келеді. Қалған летный практиканы осы жерде Талдықорған әуежайында Чехиядың инструкторларымен, пилот инструкторларымен ұшады осы жерде. Атап айту керек, әуе кемелері 2015-2019 жылдарға арналған инфрақұрылымды дамытудың нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында сатып алынған. Облыстың авиапаркі келешекте шамамен 20 адамға лайықталған тағы бір үлкен ұшақпен толығады. Тілеуғабыл Мыңжасар, Олжас Байбосынов, хабар 24, Алматы облысынан. Осы уақытта келіп жеткен ақпараттар легі тәмәм, өзге де жаңалықтарды 24.кз сайтынан табаласыздар. Эфирде амандықта қайта жүздескенше, сау болыңыздар.